Tazalık dinsaulık niyazı, al dinsaulık baylık niyazı. Adamın dinsaulığı bu koğan baylığı. Her bir adam öz dinsaulığının mıhtı bulduğu yoldarını karastıru gerek. Dinsau adamının köngül küyü köterinkü bolıp, enbekke arkaşan kılışına girseydi. Sonduktan da halkımız dinsaudın jansau dep tegin tegin айтпаған арма ардақтағайын Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде түскі танымдық түскі тақырып хабары өз жұмысын бастайды. Біз бүгін ең алғашқы байлық, зор байлық, денсаулық туралы және де деннің саулығы, тәннің саулығы, оны күту жолдары, ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолдарын іздеп көрермендердің түрлі сауалдарына жауап береміз. Ал студиямызға арнайы келген мейманымыз бар, таныстырып өтейін. Қазақстанның дәстүрлі емшілер қауымдастығының мүшесі Бұрынбаев Базарбек Тоқандылы. Базарбек Тоқандылы, қош келдіңіз. Маңғыстау өңіріне студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай аға? Шүкір Аллаға. Аға, енді денсаулық бұл баға жетпес асыл байлық қой. Қашаннан да бағасы ақылым заманнан келе жатқан. Енді денсаулықтың қадірін сәл сырқаттанғанда сезет халық. Енді осы орайда ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын ізде дейтін тәмсіл бар қазақта. Енді дәл бүгінгі күні нау әлемдік пандемия кезінде инфекцияның түр-түрі жайлаған шақта ауырмаудың жолын іздеу мүмкін бе бүгінгі күні? Жалпы ауыру дегеніміз не аға? Иә, өте орынды. Мынау бірінші ауыру деген не, өте орынды қойылған сұрақ екен де. Ауыру деген не екенін білуіміз керек нақты. Ауырудың бізге қайдан келетінін білуіміз керек те. Қазақ атамыз айтып кеткен өте данышпан халықпыз ғой, ата бабамыздың көрегендігі мол. Ауырудың өзін сөздің өзіне мән берсеңіз, ауыр у дейді де. Ертеден атамыз оны ауыр у деп атаған да. Ауыр у деген орысша айтқанда тяжелый мета яд. Сол дерт содан пайда болды деген сөз. Ол деген сөз мысалы жаңағы ауру деген ауыр металдардың организмге дейін таралуына. Вот соның кесірінен біз жаңағы организмнің бұзылу процестері содан басталады. Ауру деген. Ол не зат? Сонан кейін ол экологиядан да келеді. Мына организмнің бұзылуы ауыр металдардың организмге кіруі тамақтан, судан пайда болады. Сонан кейін ішкен жеген асымыздың дұрыс болмауынан пайда болады. Сонан кейін дұрыс жүріс тұрысымыздың дұрыс болмауынан пайда болады. Неге десеңіз, біз асты ішкеннен кейін ұйықтап қалатын болсақ, қозғалыстар жасамайтын болсақ, немесе жаңағыдай сондай көп отырып қалатын, көп адамдар тамақтанып алады да диванға жата қалып жантайып қорытып ұйықтап кетуі мүмкін де. Сол кезде ас сіңбейді емес, ас қорытылмай қалады да. Ас 4 сағаттың ішінде 3,5-4 сағаттың ішінде асқазан дегене қорытылу керек та. Өйткені астың ең қорытылатын жері мына кислотная среда дейміз, орталық, мына кислый орталық қой, енді ащы орталық. Бұл мына асқазанда. Одан кейін мына ішектерге өткен кезде ол жерде тамақ уже витаминдер таралу процесстері жүрілу керек та. Сонда тоқ ішектерге өтіп үлкен қарынға өткен кезде тамақ қорытылмайды. Ол жерде щелочная среда, ол жерде кислота уже әбден болады. Бұл жерде тамақ қорыту процесі жүрмейді де. Сондықтан одан қалған жаңағы қалдықтар жиналған, мына қарында жиналып тұрған көп адамдар қарасаңыздар, қарындары қампиып сондай жағдайда жүре береді. Қазір қарасаңыз жастардың өзінің 35-40-тағы жігіттердің өздері қарындарын шығарып, бұл мен мынау менің авторитетім деген сияқты жүре береді ғой. Бірақ ол не деген зат ол? Ол дегеніңіз жаңағы мынандай медицина тілінде айтқанда кадаверин путрессин деген екі ядовитый зат бар. Улы зат жаңағы. Біздің атамыздың жаңағы айтып отырған ауыр уы осылар. Кадаверин путрессин деген екеуі. Осылардың жаңағы үлкен қатты ауыр тарататын кислоталарды дененің жаңағы улануына бірден бір әсер ететін осы улы заттар. Одан басқа да жаңағы біздің енді көп жата бергеннен кейін астың қорытылмаған астың жаңағы біз қарнымызды көп жата бергендіктен ол тағы да улы заттарға айналып кете береді. Организмде өте көп деген кислотностьтар болады. Көрдіңіз бе? Ең аяғында ауыр кислоталардың пайда болу изоциановый кислота дейді, цианид дегенді білесіз бе? Одан да жақсы қатты улы заттар пайда болады. Соның бәрін біз денемізде ұстап жүре береміз.
Şimdi Allah Teala bizde yaratkan kezde bizde ulansın dep, ulu tamak içsin, organizmde bılgay versin degen jok, bizde jaksı ömür sürsün dep berdi. Sonduktan endi mınau organizmimizdin neye kenin bilmemiz gerek. Özü adam bat, zat balası dünyaya kelgende nege kelgen bilu maksatı da bolu kerek. Nege keldi, kalay ömür sürü kerek. Şeğde kalay tamaktanımız kerek. Sonun kiyin tamak jesek de, jumıs tesek de, sonun kiyin mana korşap atkan ortamızda kanday saktamız kerek. Ekologiyaga kalay köngül bölümüz kerek degen sıyaktı. Soğan katty men berü kerek. Endi mana organizm degenimiz ne degen suraqqa javob bereyim men özüm endi. Кичкене мүмкүн организм деген өзүн-өзүн башкаратын өзүн-өзүн уюмдаштыра билетин, өзүн-өзүн уюмдаштыра билетин жүйө деп багалап жүрөт. Организм не деген кезде көп адамдар ойлойт, организм деген менин каным, менин жана бүйрөгүм, басым, мыйым, немесе клеткаларым деген дегендей кыла берет да. Онун бар организмдин орган, мүшөлөрү. Ол айтып отурган органдын мүшөлөрү. Олардың өзінің көптеген бір жаңағы жүйелері бар. Бірақ организмнің басқарып отырған негізгі жүйесі бар да. Ол қандай жүйе? Ол мынау бездердің жүйесі. Щитовидка дейміз, қалқан бездерін. Одан кейін мына поджелудочный железа ұйқы безін. Предстательный железа дейміз. Үшеуі қосылғанда үлкен бір жүйе система болып тұрады. Бір-бірімен өте тығыз байланысты. Жеген тамақтар, сырттан келген улы заттарды организмдегі бәрін қорытып реттеп отыратын осы үш үлкен безге байланысты. Бұл үш без әбден кірленген уақытында енді организм жұмыс жасап тұрды ғой. Ал неге аяқ астынан 30-ға келгенде, 20-ға келген кезде мысалы жас балалардың өздері де уланып осындай ауруға шалдығып отырады? Неге десең, осы системаның бұзылуы. Қалай бұзылады система? Бұл система бұзылуының себебі жаңағы осы бездер уланып жабыла бастайды. Улана бастаған кезде олар жабыла бастайды. Сөйтіп ұйқыға кетеді олар. Олар никогда өлмейді. Ел еш уақытта жаңағы өліп қалмайды, қатып қалмайды. Бірақ уақытша ұйқыға кетіп қалады да, масайраған сияқты. Сонымен сөйткен ұйқыға кеткен уақытта бұл өзінің ферменттерін бөліп, бір-бірімен ара қатынасты, басқа бездермен ара қатынастарының жұмыс жасау қабілетін тоқтата бастайды. Сөйтіп мынау біздің иммунитетіміз дейміз, денеде келіп атқан қажетті, организмге қажетті қоректер. Бірінші мынау ауа, кислород. Оттегінің бізге қажеттілігінің, содан кейін мынау судың қажеттілігін, келіп атқан макро микро элементтерінің бәрінің клеткаларға тарау жүйесінің нашарлауы пайда болады да. Жаңағы бездердің дұрыс жұмыс жасамағанының себебінен. Содан кейін бұл жаңағы биоорганизмнің бұзылуының бірден бір несі мәселесі осында. Екінші мына үлкен экологияда. Экологияда өйткені мынау ауаға таралып кетіп жатқан біздің ауыр металдарымыз бар. Ол қандай ауыр металдар? Өзіміздің мынау кадмий, қорғасын, алюминий, цезий деген сияқты мына организмге кіріп алғаннан кейін ол көрінген затпенен ери қоймайтын ауыр металдар пайда болады да. Осы ауыр металдарды қуып шығу қиын. Жаңағы біздің үш безіміздің бірінші қатып ататын себебі осы ауыр металдардың зияндығынан пайда болуынан да. Енді осыны тазалап отыруымыз керек. Біз организм дұрыс жұмыс жасау үшін тазалауымыз керек. Көбінесе біз өз-өзімізге ұрса қараймыз да, енді біздің иммунитетіміз болу керек еді ғой. Бұл иммунитет дегеніміз не дегенде? Иммунитет дегеніміз көп адамда қатты түсінік бола бермейді иммунитеттің не екенінде. Иммунитет дегеніміз жаңағы витаминдердің құлап кетуі, тамақтың жетпей қалып жатқаны деп сөйтіп айтады. Жоқ, иммунитет дегеніміз жаңағы үш бездің үлкен-үлкен жаңағы үш бездердің щитовидка, поджелудочка дейміз, предстательная железа үшеуінің ара қатынасының бұзылуы. Системаның бұзылуы, жүйенің бұзылуы. Көрдіңіз ба? Осы иммунитет деген осы. Жүйе бұзылмасын десек не істейміз? Жүйе бұзылмасын десек үшін жаңағы бездерді тазалау керек. Организмді таза ұстау керек. Сол уақытта иммунитет көтеріледі. Енді аға, қазір енді ауру көп,
вирус өршіп тұр дәл қазір күні. Дегенмен де енді ауырмаудың жолы қайсы деп атар едіңіз? Ауырмаудың жолы адам өзін өзін күте білу керек. Қалай күте білу керек? Алла Тағала бізге мына өмірді, ғұмырды сыйлаған кезде мына жаратылған жаратылысты бізге адамзат баласына берген уақытында өзінің бір заңдылығымен берген. Мысалы, мына телефонды, машинаны, мына аппараттардың заводта шыққан кезде оларды қалай пайдалану тех паспорттары бар да. Енді адамзат баласының тех паспорты қайда? Біз жаңағыдай ауырмас үшін деген кезде неге тех паспортымызды ашып жіберіп қарамаймыз? Мен бұзылып бара жатырмын. Мен бұзылып бара жатырмын деген кезде қарау керек. Сонда тех паспортымыз не деп ойлайсыз мысалы? Тех паспорт дегеніміз біздің Құранымыз. Әлемді жаратқан кезде өзін бір жүйелі түрде заңдылығымен жаратқан да Алла Тағала. Соны бұзу. Сол бұзылған уақытта біз жаңағы наказание дейміз ғой. Жаза. Жазаға. Жазалана бастаймыз. Жазалану деген біз өз өзімізді жазалап атырмыз деген. Жаңағы өз өзімізді дұрыс заңдылықты бұзу деген сөз дұрыс тамақтан, көңіл күйіңді түсірме. Мына вирустан бірден бір құтылу жолы көңіл күйдің жоғары болу керек. Кейінгі уақыттарда қарасаңыздар, көп адамдардың вирусқа шалынып атқанының себебінің өзінде өз басында қайғы. Мұң қайғыға көп бөлуінің себебі. Жанұясында болсын, қоғамда болсын, барлық жерде болсын, саясатқа көп араласып кете береді. Бірінші өзіңнің ішкі саясатыңды түзеп ал. Бірінші өзіңді түзеп ал да, өзіңнің мінез құлқыңды түзеп ал. Өзіңді дұрыс жолға сала біл, өз өзіңді қадағалай біл, дұрыс тамақ іш, дұрыс ой жаса. Сол уақытта адам түзеле бастайды. Алла Тағала біздің заңымызды, мынау хадистерде бәрінде айтылған ғой. Мен сендерге тән мен жанды бірге бердім деген. Тән мен жан. Екеуінің арасында тән дегеніміз ол біздің денеміз, иә. Жанымыз біздің рухымыз. Рухымыз биік болу керек. Көтеріңкі ойда жүруіміз керек. Егер біз көңіл күйіміз мұңда, мынау өте төмен жағдайда болатын болса, онда біз шынында да иммунитетіміздің жаңа төмен құлдырауына бірден бір әсер етеміз. Жұмыс жасауын төмендеуіне бірден бір әсер беріп қоямыз өзімізге. Ауруға берілмеу керек. Ауруды жаңағы жақындатпау керек. Ертерек аурудың келмеуін жағдайын ойлау үшін осындай жағдай туғызу керек. Енді ішіп жеуге де көп байланысты жаңағы вирустардың келмеуі. Ішіп жеу тамаққа, дұрыс тамаққа. Енді ауру бастан дейміз ғой, енді сол дұрыс тамақтану деп кеттіңіз аға, енді толығырақ айтып өтсеңіз, біздің көрермендерге түсінікті тілде. Енді бұл вирусты қазіргі енді көпшілігінің көкейінде жүрген осы сауал, мынау пневмония дейміз, қазіргі ковид дейміз, оларды да жұқтырмас үшін дұрыс тамақтанудың да әсері ерекше ғой. Енді ковидтен басқа да бізде вирустардың түрі көп қой. Иә. 700-800-ден аса енді мен білетін вирустар бар екен. Әлем жер бетінде. Енді бұл адамзат баласына пайдалы бактериялар бар. Өзі Алла Тағала бәрін бізге соның бәрін беріп қойған. Бізге дерт беріліп ататын болса, дерттің жанына Құдай шипасын берген де, қосып берген. Бірақ соны біз білуіміз керек те, тануымыз керек. Жаңағы заң бұзушылық дегеніміз біздің өзімізді танымағандықтан. Жаңа тех паспортымызды білмегендіктен де. Соны танымағандығымыз дейтін себебі біз дұрыс тағамдануымыз керек. Күнне енді таңғы асты ішуге болады, қатты ішіп керек жоқ. Мен тамақты көп ішкен адамды көп жасадым деген мен көрмедім, естімедім мысалы өз басымда. Негізі көп жерде солай. Мынау солтүстік Пәкістанда құнзақтар деген тайпалар бар да. Олардан жастары 120-дан аса 140-қа дейін жас жасап өмір сүреді екен де. Бірақ күнне бір-ақ рет бір түрлі тамақ ішеді екен де. Және тамақты ішкен кезде араластырмайды екен. Күнде 20 құрма жейді екен де, су ішеді екен. Бір күндегі астар, тамақтары да. Енді екінші, ішіп атқан суда таза болу керек, енді желініп атқан тамақта ауру болмау керек. Мына жаңа кадаверин путрейсин деп айтып кеттім ғой. Ол дегеніміз несі де әсіресе мына біздің еттен, етті көп жегеннен пайда болатын заттар. Олар кадаверин путрейсин дегендер, олар денедегі гнойный, іріңнің пайда болуына бірден бір әсер етеді де. А вирус қайда келіп жұғады бірінші? Вирус іріңді жерге келіп жұғады.
Bizdin mana öpümüzden kanuğunun sebebini bizdin öpümüzden budan da burun tuğandan bastap adamzat balası dünyaya kelgenden bastap bizdin iş kuruluşumuzda irin payda bolgon. Äsiresi ol büyöktün tüsünde. Anan jas sabilerde nıgıl men berip karaŋızçı mısalı anasından şir etip jaŋa tuğan balanın tumsuğunun jaŋa boğağı batar endi. Jasırat. Dürüs pa biz sarı tumsuq boğa deymiz. Ol nege geldi? Ol ne degen söz? Ol degen irin. İrin özü tumsuqqa jetti degen söz. Organizm özün özün basqaratın özün özün jaŋa uyumdastıra biletin deytin sebebimiz dedendegi kerek emes payda bolup kele jatkan iringderdi tumsuqtan çıkarıp atır. Murun boğu degenimiz osu. Ol gınoy iring jaŋagi. Bördüñüz be? Onun kiyin rast karap otursañız jas balalardıñ özinde atit deytin. Kulaktan ireng ağa bastaydı. Közden bılçık ağa bastaydı. Çıga bastaydı. Taŋerteŋ tursañız közüñiz bılçıktan tırdı ol ne? Ol degeniñiz ireng. Organizm deneñizde jıynalıp atkan iringdi dalağa çıkarıp atır. Nemese ойбай танзелит болып қалды, ангина болып қалды, тамағымнан ұстап қалды дейсіздер. Немесе жөтеліп атырмын. Жөтеліп атқанда организм бронхаға жиналған, мына өкпеге жиналған жаңағы вирустарды жөтеліп далаға шығарып атады. Керек емес оған үйткен организм тазалайды. Үйткен ол өзін-өзін ұйымдастыра береді. Тек біз оған жаңағы мүмкіндік бермейміз де, организмді басқаруына, өзін-өзін басқаруына мүмкіндік бермейміз. Жаңағы ауыр тамақты жей береміз, ше береміз. Наоборот, ауырған кезде тамақ жемеу керек. Азайта беру керек. Түрлі дәріні іше береміз қазір енді біздер. Дәрінде бірінің үстінен бірін сала береміз. Ол ауыртпашылыққа соғады. Дәріден бір жеңіл дәріден бастау керек. Жүгіріп барып кеше біреулерден естіп атсам, маған цифазалин бере қойыңызшы. Ударный доза жасайын да жүгіре берейін. Цифазалин сен ол сіне антибиотик қой. Ол дегеніңіз сізге өте ауыр тиеді. Сіз жеңілінен бастаңыз. Аптекадағы дәрілерді алатын болсаңыз, ампициллиннан укол алыңыз. Аспирин деген бар, ақырын соң қан сұйылтыңыз. Организмнің жұмыс жасауына демеу беріңіз, көмек жасаңыз. Организмді қанның айналысуына көмектесіңіз. Сіз біз сырттан организмге не жасай білеміз? Организмнің жұмыс жасауына жеңілдік беруіміз керек. Мүмкіндік беру керек. Мүмкіндік беру керек. Не істеу керек? Өкпені тазалауға тырысу керек. Дұрыс дем алуымыз керек, тұмсықпен дем алып, ауызбен демді шығарып тұруымыз керек. Содан кейін демнің небір жақсы жаттығулары бар, соларды жасау керек. Содан кейін мына бауырды тазалау керек, ішектерді тазалау керек, ішек орындарын бәрін жақсылап тазалап отыру керек. Сонда вирус деген жоламайды. Содан кейін таза ауамен жұту керек, дем алған жақсы, таза ауаға көп жүру. Содан кейін жаяу көп жүру керек. Сөзіңіз аузыңызда, аға, осыған қатысты бір көрермен сауалын қойыпты. Қайырлы күн. Қазіргі кезде ауырмау мүмкін емес. Өзіңіз себептерін айтып шықтыңыз аға. Десе де медицина бір басқа, жалпы антибиотиксіз аурудың алдын алу, сақтану жолдарын айтып бересіз бе дейді. Әрине, антибиотик деген енді мына бүгінгі күнгі әбден адам ауруға шалдығып болған кезде дереу арада ана жая скорый помощь дейміз ғой. Сондай зат ол енді. Ол жылдам шынында да басып қозғап шығару керек. Бірақ ол аяғына дейін тазалай алмайды. Уақытша. Ол уақытша ғана тоқтату. Onun için argaray organizmin cümüş asavına özünüz umutluş asab argaray organizmin cümüş asavını cengi de organizmde vitamin dermin birinci kajetti kuruktu vitamin derminin sonra ki organizmin su men tazalaysız bacayı su da kuvruk dövüşüp sonra ki mana Allah Teala bizge cayte oturum ki dirtim berçe canla şipasım berti mana jusan aşı jusan degen bar aşı jusandı aptekada da tolup tur Даланың бәрінде жайқалып тұр, есігі алдында қарасаңыз өсіп тұр. Асы жусаннан іше бастасаңыз, бірінші күн ауырған кезде ешқандай вирус болмайды. Вирустың 800 түрінде өлтіреді. Біздің жусан, Алла Тағала бізге осы жусанды берген. Ол жайдан жай бермеген, біз аяғымыздан таптап, ол киелі шөптің бірі деп есептелді. Екінші түймедақ дейміз, мынау ромашка. Өзіміздің кәдімгі ромашка. 650 түрін өлтіреді екен вирустың. 650 түрін өлтіреді. Ромашкамен шайу керек, тұмсықты, ауызды, тамақты, сонан кейін жұтып ішу керек. 4-5 глоток жасап, сағат сайын емес, 4 сағатта бірле сондай жұмыс жасап тұру керек. Осылайша алдын алуға болады. Алдын алуға болады. Ауырмай жатып та сон тамақты таңертең тұрған кезде тазалау керек. Тұзбенен шайу керек.
tumsuktuk tuzbenin şayıp 10%'lik tuz jağı kasık şay kasıktın jağı jartısına jetkizbesten gene bir kuruşkağa sonday tuz salıp sol tuzbenin tamaktı şayıp abden şay bolğan birinci şay uy kerek. Şay bolğanan keyin barıp tuzdı içip jiberuge bolat. Tipti qatı qıynalıp bara jatatın bolsañız jağı şay kasıkmen 10 üşüne salınğan tuzdı 150 gram suğa miligram suğa сол тұздың өзін ішіп жіберсеңіз де болады. Ас содасын да қосады дейді кейбір мамандар. Ас содасы да міндетті түрде ол пайдасы бар. Шөгіш, иә, ол организмде жаңағы кислоталар пайда болады. Әсіресе біз ұйықтаған кезде қорытылмаған тамақтардың пайда болып жатқан кезде қорытылмаған тамақтан пайда болатын кислоталарды енді ашыла ашып өтеу дегенді қалай дейді. Жаңа қышқылдандырып залалды нетеді, шығарады, қышқылдығынан шығарады. Organizmde. Köp kışkıldardı kurtat. Kerek emes organizmde. Jinalıp atkan oğlardı basat. Birinciden sol as sodası. Paydalı. Çesnok degen mına bizdin sarımsak deyimiz var. Çesnok. Ol öte paydalı tojuk. On karoşi antibiyotik. Tabiqi antibiyotik Allah Tağalanın bizge bergen. Sonun gen mına sar persik deyimiz o. Persik. Sarı örüktür. Şi kazık ösü batkan. Öte paydalı. Eger mına koğamdık ne de paydalanatın bosa. Енді сонан кейін вообще мына жер бетінде өсіп тұрған өсімдіктердің көк шөптердің бәрінде вирусқа қарсы Алла Тағала өзінің ферменттерін беріп қойған. Мысалы бүлдірген өсіп тұрған. Егер бақшаңызда таза бүлдірген өсіп тұратын болса, таза жаңағы жемістер өсіп тұратын болса, өз қолыңызбен өсірілген зат болатын болса, вирус оны шу менен жай ғана шайып, шаймастан да жейсіз. Біз бала күнімізде бүлдіргенді жата қалып жей беретінбіз. Вирус деген ауруды білмедік біз бұларда. Бүлдіргенді жуып жемейсіз ғой далада жүрген. Иә. Сөйтсе Алла Тағала сондай жемістің үстіне андай ферменттерді берген вирусқа қарама-қарсы жүретін үлкен зат бар. Қазір мына ресейліктерде бұл ерте кезде пайда болған витом деген дәрі шығарды. Ресейліктер ертеден бар. Мына әскери күштің кезінде ана қалталарына сап жүретін бір пенальдары болушы еді ғой. Соған не салып беретін, кішкентай порошок жасап берген. Сол витомды осы табиғи Құдайдың берген жаңағы жемістердің үстінен алынатын заттардан натуральный алынған антибиотик емес. Табиғи антибиотик. Соны мына химиялық заттар жарылыс болған кезде, атым жарылып жатса, тағы бір демелі жатып, ұлы заттар аспанға шығып жатқан кезде, жаңағы әскердің мүшесі міндетті түрде ана порошокты жарып жіберу керек те, ішіп жібереді. Бір грамм вирус жоламайды. Әлі күнге дейін бар қазір Витом деген организацияны дәріні шығарып жатыр енді Ресейде. Краснодар қаласында ма, бір жерде шығып жатыр. Оны іздеп қарасаңыздар болады. Олды бірақ енді оны мына аутоиммунный жүйесінде ауруға шалдығандарға оларға ішуге болмайды. Сон байқап дәрігермен кеңес алып барып пайдалану керек ондай заттардың бәрін. Не дәрі ішсеңіздер де өз дәрігерлеріңізбен кеңес алу керек. Түсінікті. Деннің саулығы байлығымыз, көбіміз қадірін білмей жатамыз. Ауырғанда барып жүгіреміз. Ауру астан дейді. Асымыздың құнарлысын табиғи өнімдерге байасты қалай таңдау керек? Неге мән берген жөн? Енді бұл сұраққа жауап бердіңіз деген ойдамыз. Жоғарыда енді ауру астан дейміз, енді асқа да мән беру керек деп жатырсыз. Дегенмен де ең алдымен аурудан айығам, аурудың алдын алам десеңіз, аға, ниетке де байланысты болу керек, иә? Ең алдымен сенім болу керек адамның өзіне. Осы туралы, иә, кешіріңіз, сөзіңіз біле кетейін. Как раз ой салдыңыз жақсы. Мынау ас деп отырғанымыз, мысалы, біз енді ас адамның арқауы дейді ғой. Бірақ біз асты мөлшеріменен пайдалана білмейміз де, ретіменен пайдалана білмейміз. Адам дүниеге келді, бірақ енді біз сон асты ішетін болсақ, көп қып ішетін болсақ, біз деніміз сау болады деп ойлаймыз да. Олай емес екен де. Мына денем организмге нагрузканы беруге болмайды. Артық жаңағы ауыртпашылық түсіруге болмайды да. Неге десеңіз, қортып үлгермейді артық асты. Ет деген затты біз көп пайдаланамыз. Соны аз пайдаланған жақсы да. Етті көп пайдаланның кесірінен қазақ ауру болады. Біздің мына санымыздың өспей жатқанының да үлкен бір кесірі етті. Мен кейбір азаматтарға айтамын, жоқ бажеке, менің атам, ата бабам ет жеп өскен, жатарда да жеп өскен. Мен айтамын да, сен ата бабаң жатарда ет жеп алса, кигіз үйде өмір сүрген. Таза ауада, жайлауда, ол кезде экология таза.
bılganıp atkan jok. O kezde misalı bir semiyada birde bir maşina da jok. Qazı bir janıyasında 4-5 maşinadan bar. Oylap qarayız köşede jürüp atkan onda o kezde maşina boldı mı? Bolgan jok. Ekologiya o kezde taza boldı. Odan keyin atan senin yuktamagan. Koyun küzötkön. Tamak ışkenen keyin. Jarty saat dem alsa dem algan çıkar. Bırak tünde oturup itürgön kezde dalaga çıkıp taŋ atkança küzötünde bolgan. Таңғы 4-те, 4-те, 4-те тұрып, қайтадан шайын ішіп, 11-де етін жесе, 4-те тұрып, малын өргізіп әкеткен жайлау. 4:30-да уже мал өріп кететін таңға жуық. Үнемі қимыл үстінде жүрген дейсіз. Үнемі қимыл үстінде. Ет жегіңіз келсе қимылдаңыз. Иә. Салқын жерде ұйықтаңыз, салқын жерде демалыңыз. Ал сіз мына жылы бөлменің ішінде еттің бәрін жеп-жеп аласыз да, өзіңізді шірікке айналдыра бастайсыз. Жаңағы іріңнің пайда болу процесі содан басталады. Тамаққа тойып ап диванның үстіне немесе жастықты жантайып жата қалсаңыз, осы атаң сияқты ет жегін кесе, үлкен қатты қимылдар жасау керек, қатты жұмыс жасау керек, таза ауамен демалу керек. Сонан кейін мынау енді мынау экологияның бұзылғаны дейміз де, бір жағынан біз ойланамыз, мынау экологияда сонан кейін мынау көп химиялық заттарды жеміс жидекті пісірген кезде, өсірген кезде пайдаланамыз да, солардың да зияндығы көп тиіп атады. Енді оны суға салып, көбіректеп жуып, іші сыртын соны барып жеу керек. Көп зияндық содан келіп атады. Негізі өздеріңіз өсіріп жеген асқа жетпейді. Қолдан сонан кейін мына біздің қазағымыз мал шаруашылығымен айналысқан ғой. Енді етті де жеме деп айту да қиындау. Мына қойдың еті мына вирусқа өте жақсы пайдасы бар да. Қойдың сорпасы. Кезінде енді аталарымыз тоже қойдың сорпасын ішіп алып, мына қалжығы дегенде әкеледі ғой. Кішкентай мына қыздары босанған уақытта өзінің жұрты әкеліп жатады. Соны неге десеңіз, қойдың сорпасымен терлетіп, жаңағы қатты терін сыртқа шығарып тастау. Yani organizm bosağan kezde, tömendegen kezde immunitetti. Barlıq vitaminni jiret. Bul nege deseñiz, virusqa nege qarama qarsa qoydyñ sorpası deytin bolsañız, qoy ne jeydi? Qoy jañagı men basında aytıp ketken jusan jeydi. Aşı jusandı qoy gene jeydi. İyi. Qara jusandı da, aşı jusandı da bardı. Jusan jegen mal ol Арглобин дейтін академик Серғазы ағамыз дәрі шығарып жатыр Қарағандыда. Арглобин деген дәрі шығарып жатыр. Онкологияға қарсы иммунитетті көтеруге ол кісінің дәрілерінің көбі өте пайдалы. Өйткені қара жусаннан, ақ жусаннан, жусанның түрлері көп содан жасалынып жатыр. А қой сол жусанды жегеннен кейін қойдың құйрығында болады не бар дейсіз. Өйткені кезінде аталарымыз қойдың құйрығыменен, ата-бабамыз қойдың құйрығымен емдеп себебінде жаңағы құйрық өкпеге қатты көмектеседі. Өкпені тазалауға көмектеседі. Бірақ оны көп мөлшерде жеп қоймау керек та. Өзінің кішкентай ғана бір мөлшерде бір жартылай тілімбе алып қана жеп, нансыз құры өзін ғана жеу керек. Нан ол крахмал. Крахмал менен мынау ет дегеніңіз белок. Крахмал менен белоктың екеуін бірге араластырып жейтін болсаңыз үлкен зиян. Өйткені етті жегенде де бағана мен аталарымыз ет жеді деген кезде айтатын себебім аталарымыз етті нансыз жеген, крахмалсыз жеген. Еттің таза өзін сорпасын ішіп жүріп кете берген. Үстіне қатығын құрттан жасалған жаңағы өзінің сорпасына құртын қосып, құрт дегеніміз жаңағы біздің тамақ қорыту процесін жақсартатын ферменттер. Олар біздің жаңағы бездеріміздің дұрыс жұмыс жасауына өте қатты көмек жасайды. Көрдіңіз бе? Сондықтан мына тамақ жағына келген кезде сол мына бізде әсіресе бізді қатты ауыртатын қазақтың тойлары, тойларындағы үлкен дастархандар. Мен жақсы той мәзірі, дастархан мәзірі жақсы жасалған, жақсы елдің тамақты ішіп көңілденгендер дұрыс. Бірақ өзіңіз ойлаңыз, тойыңыз тойға барғандағы дастарханда есіңізге алыңыз. Жаңағы жеміс жидектерден басталып, салаттардан қосталып, одан кейін етіңіз келіп, одан кейін соғыңыз құйылып, колаңызды шешсіз, соқтардың түр-түрін шайыңыз қосылады. Одан кейін жаңағы торттарыңыз, печеньеларыңызды жейсіз. Сонда асқазан байқұста не қалды? Қай уақытта ананың бәрін бөліп, қай уақытта тазалайды? Бізге не басымызға сондай дүние келді? Аталарымыздың жақсы өмір сүруінің үлкен бір себебі
Олардын дастарканда ондай болгон жок. Олардын дастарканда ет жейтин болса, таза етин гана жейди. Анын ичинде наны да жок, картошкасы да жок, дастарканда жемиси де жок. Койдун сорпасын ичип алат. Өйткөнү керектүү витаминдин баары организмге сол сорпада. Нагыз керек. Етин жемесеңиз де сорпасын ичсеңиз болот. Жакса ага, энди WhatsApp желисине көптөгөн хаттар келип жатыр. Кымбат көрөрмен, эстериңизге салайык биз. Тикелей эфирдемиз, студиябыздын байланыш телефону 303008, Актоо қаласынын коду 878-92. Такырып боюнча айтар ойларыңыз, агамызга коюр сабалдарыңыз болса, кабарласыңыздар. Бир сурапта агай кай саланын дарыгери экен, кыйын болмаса чүн айтасыз ба дейт. Бизде студияда Мурунбаев Базарбек агамыз, Казакстандын дәстүрлүү емчилер коомдастыгынын мүшөсү. Сабалыңыз болса, кабарласыңыз. Кеңеш сурайм десеңиз, студия конагы жооп берүүгө дайын. Келеси бир көрөрмен, сәлеметсиз бе? Пандемияның екінші толқынына қалай дайындаламыз? Күзде басталады дейді ғой. Кейбір адамдар жаппай дәрі алып жатыр. Сол дұрыс па? Деген сауалға. Енді дәрмені мен енді алмаңдар, өздеріңді қамтамасыз етіңдер деген ол дұрыс. Енді ауырып қалған жағдайда немен көмектесесіз? Енді сол кезде дәрінің де қажеті болады. Бірақ енді мына қазір қарап отырсақ, аптекаларда аспирин де жоқ, ешбір дәрі дегенің жоқ. Бүкіл мен кеше Ақтаудан біраз жерден қарадым, елдерде ажиотаж болып жатыр. Жаңағы даже жай бір аспириннің өзін табу қиын болып жатыр да Ақтауда. Бірақ ол құтқару емес, өз өзіңізді бірінші ойыңызды түзеңіз. Мынандай дүние бар. Алла тағала бізге жаңа айтып отырмын ғой, дүниеге әкелгенде құрдан құр әкелмеген, өзінің заңдылығында жайдан жай бермеген, бізге түп сананы берген. Подсознание деген. Подсознание деген адамзат баласының бүкіл тағдырын, сонан кейін адамзат баласының мынау өзінің денесіндегі, мына организмде управля басқару жүйесі сол подсознание. Бірақ ол не арқылы басқарады? Ол ой арқылы басқарылады да. Сізде қандай ой болса, сіз ауырамын десеңіз күзде, ауырып қалуыңыз ғажап емес. Ауырмаймын, жоқ болды десеңіз, сізді естіп тұр подсознаниеңіз. Түп санаңыз естіп тұр. Сенім дейді. Түп сана не арқылы өмір сүреді? Сенім арқылы өмір сүреді. Маған емші ретінде сіз келетін болсаңыз, сеніп келіңіз. Сенімсіз болып, ей, мына бір айдаладағы бір шарлатан шығар, құмалақпен емдейсің бе, немен емдеуге келдің деп маған сұрақ қойып жатқандар бар да. Олай болып келуге болмайды. Сіз бірінші өз өзіңізге сеніп келіңіз. Содан кейін өз өзіңізге сенім пайда болатын болса, онда сіздің мынау сіз түп санаңыз жұмыс жасай бастайды. Ол сіздің бүкіл тағдырыңызды шешетін сол түп сана. Көрдіңіз ба? Сыртқы дүниеден, сыртқы мынау дүниеден еш затты тосуға болмайды. Сіздің ішкі дүниеңіз өзіңіздің қолыңызда. Вообще адамзат баласының өзінің өмірінің бәрі, тағдырының бәрі өзінің қолында. Бәрін біреу жүректен қайтыс болып отса, ей, Алла тағаланың жазуы ғой, содан қайтыс болыпты жүректен. Ана давлениесі болған содан қайтыс болыпты. Неде? Давление деген қан қысымы қайдан келеді? Неге жүрек ауырады адамның? Неге адамның қаны қоюланады? Неге десеңіз, біріншіден ол қатты күйзеліске түседі де қаны қойылып кетеді. Жұмыс жасау процесі, бездер жұмыс жасау жаңағы өзінің қызметтерін риск шошынғаннан қорыққаннан тоқтата бастайды. Ең организмге жаман жау ол қорқыныш, үрей. Үрейден кету керек та. Қорықпау керек. Страх деген ол, үрей тұратын болса, қорқыныш тұратын болса, адам дереу арада ауырып қалады. Анау скорыйды әкетіп бара жатқандар қайтыс болып кетті, өкпесі шыдамапты деген сөздердің бәрі адамда үрей пайда болды деген сөз да. Көрдіңіз ба? Ол еш уақытта өкпе деген немене? Өкпе деген жаңағы бір ішкі сыртқы дүниенің руханидік, жанның тәнге кетіп бара жатқанда алмасып тұратын, сонан кейін ауаны, от дегінің бәрін қорытып жіберіп тұратын зат өкпе. Бүкіл денедегі алмасу заттарының бәрін, процесін бәрін жасап тұратын өкпе. Өкпе адамға өте қажетті зат, сондықтан біз оны таза ұстауға тырысуымыз керек. Енді таза ұстағанда қалай? Экологияға байланысты. Енді осы экологияға байланысты тағы бір ауыз сөз айта кетейін, сұрақтарға сонан кейін жауап берейін. Жоқ, айта беріңіз. Экология туралы мынау қазір өзіңіз қараңыз. Ақтау деген мына Маңғыстау өте қасиетті мекен. Бұл жерде 362 әулие
Şopan atamız, Beket atamız jatır. Osı jerge gelip, konstangan eken, osı jerge gelip, jersingen eken. Nege deseniz, bu Mangistau'da sırttan bir karaganda bilmeysiz, tanımaysız bunun yeri eken. Şoşk balası, ürüylönük balası da. Sonra gelin, işine öngülü verseniz, karapsanız Allah tağıla kara jusanın beripti de. Kara jusanın işindegi керекті қорек адамзат баласын бәрінде бар екен. Ол қара жусанға ешбір радиация жолай алмайды екен. Оған бір вирус жолай алмайды екен. Көрдіңіз бе? Оны жеген малдың сорпасы бізге пайдалы болатын себебі содан. Қара жусан. Көрдіңіз бе? Сол сияқты мына өңіліп қарауымыз керек біз өзімізге. Айналаға қарауымыз керек. Не жесем екен? Жүгіріп аптекаға жүгірмеу керек бірінші. Бірінші Kanday Allah bizge kanday türlü şöpter verdi degen desek, aşı jusandı verip tur koy. Ökpeñizdi taza tazalaydı koy. Ferula degen bir tojı. Osı mına Aktaudın teritoriyasında ösetin cistanhe degen bir. Onu kasqırdın jemi deydi. Ano salançaktın içinde öset. Bir gana tuzdın içinde ösüp turgan cistanhe degen jañagı şöp ol sizge birinci erkekti kuvat beredi. Bugün immunitetti kötürüt organizmde. Cistanhe deyin. Osu Aktaudun yerinde aynalasını Mangistau'da köp jerde öset. Sonra Narınkol jakta öset. Oñüstük jakta, Taraz jakta öset. Endi Araldın jağında öset. Son bilu kerek. Allah Tağala bizge şöp berdi. Tipti kıynalıp bara jatsañız adamzat balasında kimnin es üyinin aldında taza agoratta ösüp turgan jemis bar. Juma jey berin şağın. Sonda bizge ne bergen? Paydalı zatı bergen. Endi osı ekologiyanı tazalaw üçin jeñe jeytin jemisterimiz taza bolu üçin mandai bir ösim tapinambır degen ösimdikti bergen Huday. Qanış Satpayev 42-nji jıldarı bizni Qazaqstanğa kirgizgen eken osı şöpti Reseyden. Biraq onı Khrushchevtin kezinde köp saxtay almay, saxtaw jolun bilmey. Anaw basqarıp oturgan kolxozlardı basqarıp oturgan anaw töregalardın bärin sottatıp anaw kartoshkasını şiritip aldın dep satıp jiberdin, joq qıldın dep köp adam sottala bergenen keyin, qıynala bergenen keyin tapinambırdı qurtıp jibergen eken qaytadan. Onun saxtaw prosesi bolmay degen, onu köp saxtap turğa bolmay, jer astında özi saxtalına beret. 30-40 градус температурада аязда жердин астында сакталына берет. Келеш жыл өзү өсүп кете берет. Топинамбур деген немене керек? Топинамбур деген экологияны тазалайт. Бүкүл абадагы ауыр металдарды, тяжёлый металдардын баарын өзүнүн боюна соруп алып, сизге кислород берет. Эгер мына Актаудун жерине Маңгыстауга сону эге бастасаңыз, эгибен суугарасыз онун башка түгүнчө. Onun aram çöbünü julmaysız. Onu ekken yerde, o yerden aram çöp öspeydi. Aynalasındağı aram çöptün bärini özü öltürüp tastaydı. Özü ösüp kete beredi, biyikliği 2-3 metre biyik, 5 metreге deyin kötürdü. Bunu biz zerttetip, mına Özkömen'de jumış jasap atırmız, Özkömen kalasında. Ülken laboratoriya açtık söz yerde. Sol laboratoriyada ğalımdar jumış jasap, osı tapinambırdı endi janjaqqa taratuumuz kerek dep atırdı. Gördünüz mü? Endi Osı jerge men jigitterge biraz usundum tapinambır akep egindir. Üyünün aynalasında tapinambır ösüp turatın bolsa, sizler o jerden birinci ekologiyanız taza bolat. Ekinci jañagı bildirgendöriñiz bolma, esik alında ösüp turgan jemisteriñizdin bär taza bolat, juumay jeseñiz bolat. Üytkeni juumay jegende jañagı taza zat. Özü kerekti fermentter bar jañagı. Vetom sıyaqtı jaqsı fermentter bar organizmge kajetti. Kelip atkan virüstün bärin. İt ağırıp kalgan uaktta jügürüp barıp daladan ormandan şöp jeydi. Eşkige virüs kelip tiyetin bolsa, ol da barıp ormanga jiberseniz jügürüp barıp birinci jügürüp jürüp şöp izdep tawıp alat özü. Kördiñiz be? Sonda birinci jañagı kerekti esimden şıkıp ketti bir jaksı Altaferon degen jaksı ferment bar. Altaferon degen Vetonun kuramındağı ferment ol antibiyotik emes, bırak organizmnin immunitetine jaksı kömök beretin jañagı ferment.
Ал эн жаңагы топинамбырды егетин болсаңыздар, экологияны түзүүнө бирден бир пайдасы бар. Энди сол кайтар ойым болсо. Жаксага энди хабарыбыздын аякталууна 5 минут убакыт калды. Эмне дегенче 40 минутту да артка тастаппыз. Энди эле айтар сөздөрүм көп болду. Я, көрөрмөндүн сабалы окуй кетейин, содон соң айтар оюңузду түйүндөрсүз. Кайрылуу күнү өзүм ораза кезинде өтө жакса ас ичип, ешкандай кыйындыксыз ораза ұстап чыгам. Эч жерим ауырмайды ол кезде, ораза айып атып, күндөлүктө тирликке келгенде асказан ауруум козады, майлы тамактарды мүлдөм жемей өзүм тоома туура келет. Жалпы күндөлүктө ауыз бекитүү мүмкүн бе экен, зыяны не пайдасы кандай дейт? Ауыз бекитүүдүн эч убакта зыяндыгы жок. Ауыз бекитүү деген сөз, сиз баурга көмөк жасадым дегенсиз деген сөз. Онун эсе каныңыз тазаланат деген сөз. İşinizdeki jatkan, kortulmay jatkan tamaktyn bärin dalaga çıgarıp azayttyñız. Jañagı jinalıp kalgan uluk zattyn bärin dalaga çıgarasız. Ağız bekitip turgan jumasına eki rez bekitip turga bolat. Düşenbi, beşenbi gündörü. Osı jeti batır eki gün. Artıkçılığı jok. Artıkçılığı jok. Kıskaça jawap kayırayık. Endi tüyündeyik aga, densaulık zor baylık deymiz. Densaulıktın kadırın ugunu üşin endi jurtçılığı, el turgundarı Nen eskeru kerek aytar tüyündü oyuñız bolsa? Öz özlerine kattı köñül bölü kerek. Aynaladagı mınau koğamga, başka birege rençtirin bildirmeu kerek, köñüldörün tüsürmeu kerek. Öz ruhtarın jogor ıstau kerek. Köp külüge tırısu kerek. Mınau Abu Ali İbn Sina waktında Şam kalasından kelip jatsa deydi, osunday virustar tarap Halk, tüm dala bezip, keti batır deydi, ölü batır deydi elde. Son İbn Sina, Abu Nasir, İbn Sina koy, David Sina. Jañagı kaytarıptı da bärin küldürüptü. Külkü menen em degende, külkü menen em deyip endi tağı berer därileri bolgan, şöp därileri bolgan. Sonda birinci aytkanı külüngdör, köngül kötörüngdör, bir-biriñdi kuşaktañdar, bir-biriñge sıy kurmet tanıtıñdar. Но жапондуктарда да солай кой. Таңертең турган кезде көршим не болду деп ояна деген да жапондуктар. Элим не болду, халкым не болду, анау достарым не болуп атыр экен? Бай бәрине бир жаксылык ойлап, ой жаксы ой жибереди экен да. Бир-бириңизге жаксы ой жибериңиздер. Сонан кийин мынау бальзамы Короткова деген жаксы мына табигый өнүмдөр чыгып атыр. Короткова бальзамы деген. Шымкентте чыгып атыр Казакстандык өнүм. Бул таза өнүмдөр, ичинде витамин де бар. Barlıq virüslərdin sizge jolamağına birden bir kömögün tigizetin osı Karatkov balzamı. Öz bağası onun öte qımbat emes. Öyde 3800 tenge dey turat bir dərisinin özü. Bırak ol 90 günge jetet sizge. Sonda içinde karetti organizmge kajetti jana köp korektör var. Men yem jasağan kezde sol kişinin barlıq şöp dərilerin paydalanım. Ol zangı türde jasalıngan fito zavodunda şıgap atır Şimkentte. Мысалы, үткөнү қазір шөптердіңде өзі өсіп атқандарда мына экологияның зардабынан шөп табуда қиындаладан. Ол кісі тау-тастардан, но Өскемен жағынан, мына біздің Ақсу жабағылы жағынан, Шымкенттен, Түлкібастан өз еңбегімен жинап, өзінің заводын құрып, осындай кереметтей жұмыс жасап отыр. Осыған қазақстандық өнім өте қатты көңіл бөліңіздер. Каратков бальзамы десе, жүгіріңіздер, алыңыздар. Onun setevoyga kırgızgen eken de, bırak setevoy eken de korkmayınız, setevoyun sizge keregi jok. Bugün keregi bolsa istep jatasız, onu men aksada taba jatasız. Bırak menin sınarım, jañagıdey paydalanu kerek sol kişinin şöp därilerinin barlıq türü sol kişide. Жақсы, сәлеметсіз бе? Терек деп айтты түсінбей қалдым. Кеш қойыппын, теледидарды өтініш болса, айтсаңыз, осы гриппен, ашудаспен ауыз мұрнымызды шайып отырмыз дейді. Енді қайта-қайта шайып отырмыз, өте қатты көмегі пайдалы дейді. Енді қымбатты көрермен, хабарымыз да аяқталды. Егер бағдарламамыздың қайталауын көремін десеңіздер, телеарнамыздың ресми сайты бар, mangistau.tv.kz сайтымызға бағдарламамыздың толық саны түседі, сол жерден қарай аласыз. Ал Базарбек Тоқанұлы, алғыс білдіреміз студиямызға келіп, жақсы бір кәделі кеңестеріңізбен бөліскеніңізге. Тек аман саулық тілеймін, еңбегіңізге сәттілік тілеймін. Жақсы, рахмет. Қымбатты телекөрермендер, денсаулық Тәңірдің өзі берген бізге аманат. Ал аманатқа қиянат жасамау сіз бен біздің парызымыз. Ендеше, деніңіз сау болғай.
Так, 588, 83, 35.